Like a Hellcat. И бәріне сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Хищник, және де бүгін біз атақты ютуберлердің сеттерін қайталайтын боламыз. Ендеше кеттік. Ең бірінші қайталайтын сетіміз ол Зефрикстің сеті. Не, алдарыңызда көріп тұрған боларсыздар. Мен оның дәл соның сетіндей қайталауға тырысатын боламын. Кеттік. Так, қатты ондай киімдері жоқ сияқты ғой Зефрикстің. Аяғында міне, мынау не, достар? Ұқсады емес енді, дәл бірде бірдей. Міне, достар, екінші сетіміз енді Мейфлдікі болады, Кюзердің гильдиясында Мейфлдікі болады. Не, алдарыңызда көріп тұрғандай, енді соның сетін қайталайтын боламыз. Оның қалай сетін қайталасақ болады? Мынау басына, мынау тұра берсін, өйстіп көрейік. Үстіне менде бар мынау. Так, астына мынау да, сосын аяқ киіміне қара аяқ киім. Енді басына дұрыстап табу керек енді. Так, менде дым жоқ ондай басына. Так, достар, о, міне, мынау ұқсайтын шығар. Міне, а, ойбай, міне, достар, осы ұқсайды деп ойлаймын. Енді ұқсаса, лайктарыңды басып кетіңдер. Осы видеода хотя бы бір лайк жиналса, келесі видео шығатын болады. Не, достар, ұқсайды деген ойдамын. Ендеше келесі ютуберімізге кеттік. Енді келесі жасайтын сетіміз Смайлдың гильдиясындағы Хард Марктың сетін қайталайтын боламыз. Кеттік. Так, биомеханическийдің прическасы жоқ менде. Қандай прическа келеді? Мен мына прическа келетін сияқты. Так, спортивка керек та. Спортивка бола ма? Мына спортивка осы болатын сияқты көбінесе. Жоқ, болмайды. Так, спортивка, қандай спортивка келсе? А, міне, осы спортивка келеді. Так, астына. Так, достар, астына мынау келетін сияқты. Иә, осыдан басқа дым жоқ қой. Так, аяғына енді қызыл шлепка бар менде. Басын ауыстырамыз ау деймін. Так, биомеханическийге. Е, ладно, мынау тұра берсін. Кеттік. Міне, достар, ұқсайтын сияқты. Келесі ютуберімізге кеттік. Не, достар, енді келесі сетіміз фэнтезидің сеті. Енді соны қайталап көретін боламыз. Кеттік. Душа чемпиона, очки. Қазір очки қайда? Вот очки. Үстіне мынау ма? Жоқ, а, міне, астына міне осы, потом қара тек қана мынау. Не, достар, ұқсады деген ойдамын. Міне, достар, осымен видео аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, каналға подписаться етіп кетіңдер. Давайте.